Барлықтарыңа ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге мен Жәнібек және менің қасымда Мәлібек достар. Бүгін біздер дейтін Free Fire ойнайтын боламыз. Жәнібектің өзінің каналына шығады. Жаңа біздер дейтін шорт видео шықты. Жаңа ғана біз осындай Free Fire'дың обновлениесін тартып алдық. Енді бұл жаңалықты енді ғана естіп тұрық. Сіздер баяғыда естіп қойған шығарсыздар, достар. Иә, достар, короче, бүгін кіріп отырық. Кеше ше видео түсірейін десем ше, обновление дейтін тетік жоқ. Баса алмай ешнәрсе шықты. Қатты шығып кетті, слишком. Иә, бізге дауысы керек жоқ. Ал кірейік. Так. Енді бізде обновление осындай. Иә. Бізде эмоция, эмоция жоқ енді, достар. Так, бірден ойын ойнайық. Не ойнаймыз? Королевство. Битва, битва отряд. Давай, достар, битва отряд. Битва отряд. Битва отряд. Қатып жатыр, достар, қазір күте тұрмын. Міне, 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 достар, кірді. Енді қазір бізде битва отряд. Начать обучение дейміз. Бол, кеттік, короче. Сіздер құрытқанша лайк бас, комментарий жазып, подписаться кнопкасын басып өтіп, Жәнібектің каналына обязательно. Енді бізде 10 подписчикке жетті Жәнібек өзінің каналында. Енді 20 подписчикке жету Жәнібекке керек. Ал менің өзімнің каналымда 50 подписчиктен асып кеттім, 54 болып кетті. Ондай ала алмайсың. Сенде қазір алуға болатын автоматтар осақпаны. 90 алсай. Давай. Қазір ұтқаннан кейін аламыз ғой бәрібір. Настройка сен бұрынғыдай, андай менің настройкам, достар, бұл канал бұрын менікі болған, Free Fire'да менікі болып тұрды. Енді настройкасы да бірдей. Уй. Ай, кан, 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 жиги, жиги. Изи, пизи, лимон, сквизи. Чё там және қуып атсың ғой? Мына жақта да Free Fire біреу жүр. Жаңа ойнап жүрген ұқсап ше. Жоқ, мына жақта біреу жүр қазір. Мынау кім, біздікі ма? Иә, көмектес, көмектес. Тез, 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 тез. Өз адамдарына көмектесу керек бұл жерде ең маңыздысы, достар. Давай, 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 кеттік, братан. Алға жылжыма, алға жылжыма, алға жылжыма, артқа. Артқа Топас, кеттік. жарып кетеді. Ааа! Секір. Братан, ат. Секір, ана сатыға шығып ал. Е, победа. Дым атпай жүріп, бірақ өзінің адамын құтқарып Жәнібек. Бұл да жетістік, достар. В общем, Кеттік. осылай. Так, не аламыз? Осындай аламыз ба? Купить дейік. Мынаны бас үстінен и купить бас. И И бізге шлем купить. Купить дейік, болды. И, короче, Бізге шлем бар, и болды. Мынау. Кәдімгі пистолет қой ол. М. Бұл жерде тегі андай деген беріп тұрған жоқ қой бізге. Иә, короче, күтейік. Ал, кеттік. Настройканы Жәнібек қазір жөндейтін болады. Осы битва отряд біткеннен кейін, достар, сіздер обязательно күтіңіздер, үшін настройканы жөндейміз. Айтпақшы, достар, менің TikTok каналыма тіркеліп кетіңіздер. Ол жақта 1000 подписчикке жетті Жәнібек. Короче. Енді 2000-ға жету керек. Мәліктің де TikTok-ы бар, айтпақшы, достар, білмесеңіздер. И ода да 1000 подписчик бар, достар. В общем, 1000-ға жетіп Ай. Секіріп, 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 секіріп жүр. Ей, ата бермесе көздемей. Аа. Жабылып Аа, кетеді. Жабылып жатыр, шакалдар, шакал теппеңдер. На, на. Айдалаға атып жатыр, достар, оғын. Секіріп, секіріп жүр. Ай, Секіріп, ай. секіріп, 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 секіріп жүрсең, секіріп жүрсең оқ тимейді. Секіріп жүрсең оқ тимейді. Секіріп Аа, жүрсең оқ мына жақта жүр арамушка. Көрдің, қанның Хедшот, андайсы хедшот. шығып жатыр ма? Көрдің? Хедшот. Free Fire өзгерген, достар, жаман обновление күшті шыққан, логикасы. Логикасы жақсы. Бірақ андай қан Шынайы, шыққан шынайы, шынайы, шынайы. Слишком қатты шынайы емес. Әйтпесе шын өмірде адам өйстіп атқан кезде өліп қалады да, короче. Бұл жерде өлмейсің. Екі адам, екінші адамы ат, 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 ат. Молодец. Екі адам жатқызды уже, достар, Жәнібек нормаль, нормаль, нормаль. Біріншісінде жаңа ойнап жатқандай болып еді. Так, так, так. Аны өлтіру керек маған. Секіріп, секіріп жүрсең. Тоқта, мына жақта бір адам. Ей. Анау зонада өзі өлмекші ғой. Ана, ана, ана жерде адам бар. Бол, победа, менің арқам көп қой. Мен ғана жүрген сияқтымын ше? Жоқ, әлде адамдар жүрді ма? Иә, жүр ғой. Так, не аламыз? Мынандай алайыншы мен. Ака, иә, ака, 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 е, вот акамен ойнасаң күшті. Броня, броняларың негізі бар және. Болды, кеттік. Так, Тез-тез осыда да ұтып тастау керек. Сіздерге осындай Free Fire'ский жанрда видеолар ұнаса, лайк басамыз, комментарий жазамыз, подписаться кнопкасын басайық, қызыл тұрған. Соны сырға айналдырып, және де қоңыраушаны тың кетіп басып қойыңыздар. Ал біз кеттік Free Fire'ға. Так, аяқтарда адам жоқ па екен? Жүрмейді. Осы жақтарда тірі жүрмейміз. Адамдарыңа көмектес. Екеуі жүріп ұрылып қалсаң ше, бірге 3 қалып кетесің, бірге 4 ба. Мен аяқтан бармаймын ба, өзіміздің адамдардың жағында жүрмеймін ба? Тағы өліп қалып бәрі болар. Жабылып кетеді ғой сонда сен, аналар өліп қалса. Топпен жүру керек та бізге. Міне, осы біздің адамдармен жүру керек. Картаға да анда-санда қарап қой. Аяқта бір адам. Кән, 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 кән. Жолым әр, яма, яма. Ана жерде атып жатыр адамға. Жүгір. Кән, кән, кән. Қызыл жанып тұр ғой мына адамыңа. Қазір баратырмын. О, жүгіріп А, ей. Секір, секір. Секіріп, секіріп жүрсең ше, оқ тию қиын болады. Кән, қаяқта? Көрмей жатырмын мен, достар. А, міне. Ат, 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 ат. Молодец. Тез, тез, тез. Басына бердің, алдынан, алдынан. Ат, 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 өлтір. Үшеу жабылып жатыр саған. А, на біреуін өлтірдім. Давай, жігіттер, делай. Жаник, 3 адам жатқыздым. Міне істедің. Молодец. Рачка, молодец. Алдыңда, тура алдыңда бір адам тұр. Соны өлтірсең болды. Қалғандары уже өлтіріп тастады, бірақ оны. Достар, короче, жеңдік. 3-0 болып жеңдік қой. Енді бізде қазір Жанбек өзінің настройкасын дұрыстайтын болады. Да, мен настройка. Кән, мен қайсысымын? Қайсысымын дегенде сен. Ема, мен мін тұрмын. YouTube.com, міне мен бірінші тұрмын, 5 адам өлтіргенмін мен, достар. Енді біздің атымыз YouTube.com, достар, YouTube-қа видео түсіретін болғаннан кейін, достар, біз YouTube.com деп қойдық атымызды. Иә, так. Поздравляем дейді. И кән, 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 кән. Қайсысы? Жанбек АК-ға скин. Экспировать вас забывать. Ебой, достар, короче. Жанбек осылай өйстіп қойды. Бірінші күні бізге мынандай алуға болады. Экспировать. И достар, осындай уголок новичок, новичоктарға жақсы жері осындай береді заттар. Скин берді ма? Скин берді ма? Жоқ. Енді бізде қазір Жанбек өзіне управление жөндейтін болады, достар. Ал өзіңе жөндесең болады. Так, енді мұнда, мұны мұнда, бұны мұнда, мынаны мұнда қояйық. Бұны мұнда қоя тұрайық. Бұны әдеттегідей мұнда. Так, мынаны кішкене мұнда. Бұл осында тұра берсін. Мынау тұра берсін, короче. Бұны, бұл осында тұра берсін. Мынаны мұнда, мынау осында. Кішкене мынаны мұнда жылжытайық. Мынаны мұнда, осылай. Бұны да мұнда қоя салайық. Жоқ, жоқ, жоқ. Бұны бір тоқта, мынаны алып мұнда қояйық та. Мынаны кішкене бүйтіп жылжытайық. И осылай қояйық. Болдым, короче. Енді қайсысын басам? Бұл жерде енді мына кнопканы басасың, схема 1 сохранение деп жазылып тұрады. И бізде 257 теңге бар. Қазір бізде джекпотқа кіріп көр, Жанбек. Джекпот айналдырып көрейік. Джекпот ба, джекпот, мынау не? Инкубатор дейді. Бесплатно айналдырып көрейік, 0 алмаз дейді. Нормаль зат түс. Айналдырады, достар, Жанбек. Нормаль зат түс, нормаль зат түс. Давай, давай. И адам 100 мынандай. Жоқ, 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 жоқ. Болды, достар, Жанбек кетіп. Нормаль зат түспеді. Оның өзі де нормаль, бізге алып тастау керек. Бұл жерде петті алып тастаймыз. И мынаны алып тастаймыз. Подтвердить, ок дейміз. И Жанбек инкубатордың кіріп көр. Так. Золотой джекпот соңға түсіп кетті, достар. Соңғысы жоқ кетті, соңына түсіп кетті. Бесплатно айналдырып көр, Жәнібек, айналдырып жатыр. Не түседі екен? Персонаж О, түсті. персонаж! Ема, достар, короче, керемет. Складқа кіріп кеттің. Білем. А, склад екен ғой, персонаж кіреді екен ғой, айтпақшы. Ұмытып қалыппын. Е. Мидель түсті, достар, Мидель ғой, Мигель. Иә, менің ана аккаунтымда да осындай скин болды, достар. И складтан біз жан киім таңдайтын боламыз. Проф, міне, міне, міне. Бізде киімдер бар ғой, айтпа. Мынандайды көріп шыға салайық әшейін. Одеждаға кіріп, мынаны таңдаймыз. Көзәйнектен мынау. Так, осындайды таңдай салайық. И сосын бұтына мынандай, и астына мынадай қояйық. И бізде болды, достар. И бізде мына жерде журналда бір бәлелер толып қапты, достар. Осының барлығын алып алайық. Ойбай. Болды. Осылай. И шығамыз. И бізге мынандай бір бәлелер түсті складқа. Склад, склад емес екен. Достар, складқа кір, Жәнібек. Иә, кірейік. Складқа кіріп, бізде осындай 3 сағатқа түсті. Осыны қоя салшы. Давай. Ей. Адам кән мен. Подтвердить дегенді бас. Подтвердить. Қазір мегабайт толсын, андай ашылмай тұр, достар, енді. Free Fire. Бізде 11 минут болыпты қазір. Короче, видеода Сіздерге видео ұнап жатса, не істейміз, Мәлібек? Лайк бас, подписаться кнопкасын басып, төменде тұрған қызыл кнопканы сұрға айналдырып, қоңыраушаны сұрға айналдырып, и комментарийға әрқайсымыз 5-6-дан комментарий жазамыз. Өз ойларыңызды білдірдіңіздер. Соны не Минус жерлерінде жазыңыздар, кейіннен кейін соны ескеретін боламыз осы видеода, достар. Короче, достар, қазір мынау ашылғаннан кейін кездесетін боламыз. Короче, достар, осындай болды. Енді сіздерге осы видео ұнаған деген ойдамыз. Сіздермен бірге болған мен, Жәнібек, және менің қасымда болған Мәлібек, достар. Ал ендеше, достар, сау болыңыздар. Айтпақшы да, лайк басып, комментарий жазып, подписаться кнопкасын басып өтейік. Ал ендеше, достар, сау.